Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы Maple тілінде программалық модульдерді ұйымдастыру. Мақсаты Maple тіліндегі программалық модульдерді ұйымдастыруды қарастыру. Maple тілі ортасында программалық модульдер бірнеше тәсілмен қолданылуы мүмкін. Олардың ішінде кең қолданылатын төртеуін көрсетіп өтуге болады. Атап айтқанда, бірінші инкапсуляция, екінші пакет модульдерін құру, үшінші объектілерді модельдеу және төртінші параметрлік программалау. Пакеттік модульдер тақырыптық байланыстағы Maple процедураларды бірлесіп сақтау механизмін қамтамасыз етеді. Мұндай процедуралар жиынтығы қосымшалардың нақты облыстарына бағытталған, жеткілікті дамыған функционалды құралдарды қамтамасыз етеді. Мысалы, LinAlg және Linear Algebra, сызықтық алгебра, деректерді статистикалық талдау, статс, plots және plot tools, графикалық құралдар мен анимация құралдары және тағы басқа. Пакеттің функционалды құралдарының көп саны негізінен оның ішкі және сыртқы модульдерінде орналасқан. Maple ортасында келесідей пакеттер бар. Бірнеше негізгі нақты пакеттерді қарастыратын болсақ, T-Tools, дифференциалдық деңгейлі өкшесу, GF, Галуа өрісі, Domains, есептеулерде анықталу облыстарын құру, Gaussint, Gauss-тың бүтін сандарымен жұмыс, Grobner, Grobner базисіндегі есептеулер, LRE Tools, сызықты рекуренттік қатынастармен манипуляция, Linear Algebra, сызықты алгебра, MATLAB, MATLAB пен интеграция, OreAlgebra, алгебрада сызықты операторларды негізгі есептеулер, PDE Tools, дербес туындылы дифференциалдық деңгейлер шешу, SPREAD, кестелермен жұмыс, AlgQVS, алгебралық қисықтармен жұмыс, CodeGen, кодтар генерациясы, комбинат, комбинаторика функциялары, конструкт, комбинаторика құрылымдары, деформс, дифференциалдық формалар, GenFunk, рационал функциялар, Geometryдің шөлшемді Евклид геометриясы, Geometry, Евклид геометриясы, Grove, шексіз топтар сипаттау, интранс, интегралдық түрлендірулер, лесум, ли симметриясы, нумапрокс, сандық аппроксимация, нумтеория, сандар теориясы, ортополи, ортогональ полинумдар, педик, падикалық сандар, плотс, кеңейтілген графика, плот тулс, қосымша графика объектілер құру, яғни анимация, поп сериес, формалды дәрежелі қатарлар, симплекс, сызықтық тиімділік, яғни симплексация, статистикс, статистика, студент, сөнтерге көмек функциясы, сум тулс, анықталған және анықталмаған қосындылар, және тағы да басқа көптеген осындай пакеттер бар. Негізінен пакетс командасын енгізіп, Maple-де қандай пакеттер бар екенін тексеруге болады.
тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.